Бүгін декабрының 10-ы Мерабаныз жанлы яйында қаберлер Қырымда олып кешкен соңки вақайларнен сізлерінің бұзы мұқбірлеріміз танышы тез студияда мен Сусана Халилова болуна. Бүгін программамызда. Бүгін Дүния инсан ақуғын күнні қайдеті. Бүтін аңлы омырыны инсан ақуқыларын тікленілмесі үчін күрешкен Жеппар Акимовының қатырасына бағышланған сергі бүгін ачылды. Шеллеле кені ос мұхлистеріні топлады. Бұл ведегер вақайлар қаберлер информацион программасында. Кешкен асырының 1948 сенесі Бірлешкен Милетлер Тешкілеті инсанның ақуқыларынен бағылы қанын етілген декларациясыны илан етті. Базы мемлекетлер бұл декларацияны қысымен қабыл еттілер, ама 48 мемлекет бұл весқаға қол тұтты. 1950 сенесінен башлап, дүнияда декабрь 10-да инсанның ұқуқыларын қорчылап күні қайд етілем. Бүгін Ақнеджитнің меркезінде бүкінге бағышланған митинг олып кешті. Митинг іштіракчілерінен Эльвина Сейдбулаева сөйледі. Бұл мұнасибет іле бүгін Ахмечитекі Меркези Мейданында Милли Меджлис Венародный Рух Украины Қырымдаки бөлігі тарафындан митинг тешкілетілді. Тедбір дуайлі ачылды. Вся наша жизнь, вся наша демократия, она начинается с всеобщей декларации прав человека. Почему на каждый раз на митинге процентов 80-90 собирается крымских татар? Потому что для них это была декларация прав человека, которая позволяла им вернуться домой. И они не возвращались. Поэтому для них сегодня это праздник. Для крымских татар и для меня это праздник. Потому что не может быть прав человека по национальному признаку. Все равны перед декларацией. Все равны. Человечество одно. Ярым адамызда чоқ милет векілері яшап келмекте. Ама тамыр халқы қырым татарларының ақуқылары да соңына жетікленілмеді. Язықылар олсын, ама Украинада бүгін чоқ тарафтан Bizim halka diskriminasiya bar. Bu meseleni çözmek için tek beraberlikte mümkün. Sözden korrupsiya degen mesele. Korrupsiyanı biz tek Kırım Tatar halkın kuchinen yeni almamız. O sebepten biz bir yerde başka insanların da birleşmek gerekmiz. Митингте иштирак еткен ватандашларымыз дабырын кире ой проблемлер хакында сөз көрсөттүлөр. Олар сырасында сенелер девамында Ахмечитеки Ялтинская 22 адресы боюнча жума жаминин курулуу. Тасилимизни ана тилимизде алып барылмасы. Эрнес кен курмак үчүн топрак участка айрылуу кебе суалер яңгырады. Я хочу, чтобы мои дети могли устроиться на работу, чтобы они учились. Да, я в то время пришел, денег не было, в деревне купил. А теперь в деревне не хотят дети жить. Почему чьи-то дети в городе должны жить, наши в деревне? Пусть возмещают нашу ущерб. Митингте милли арекет ветераны Изет Хаиров, Мустафа Хаирының қорантасына япылған ұжым ақында сөз көрсетіп, оларының ұқуқлары бүгінге қадар да тікленмегеніні білдірді. Тедбірде инсанның ұқуқларының бозылуына бағлы шиарлар нұмайыш етілді. Наразылық митингте Эсатин Эсли башлы ватандашларымыз іштірак етті. Эльвина Сидбулаева, Сетмемен Кукчиев, Хаберлер. Бүтін дүния инсан ақуқыларын құрчылап күні мұнасебетінен Қырым Татар Санат музей тарафындан милетіміздің ұқуқы тікленілмесі үчін омыры девамында күрешкен ватандашымыз Жеппар Акимовның 100 жылығы мұнасебетінен ашылған сергіде тесадуфен дегіл. Сергіде Жеппар ағадың милли әрекетіміздегі фаалиетіне ашықлаған фотосурет ве висықалар нұмайыш етілем. Сергіде зүреттін қабылынды. Қырым Татар Санат музей тарафынан өткерілген сергіде сергіжілерінің диқатына тақтым етілген фоторесімдерде милли әрекетіміздің темеліні қойған. Бұл күрешке омырыны бағышлаған инсанлар. Тарихымызда әмиетлі ер алған вақиялар ақсолына. Сергіні ачылышында чықшта болынған Қырым үкіметінің бірінші вице-премьер Назир Азиз Абдулаев, милли әрекет ветеранлары Айше Сетмұратова, Ферид Зиядинов, Медат Аблязизов, рессамлар Зарема Трасинова, Рустем Иминов, Джипар Акимов ақында айтарақ, оның еле бір сырада тұрған ве ось әрекетлері еле ватан елыны қысқа еткенлеріні аңдылар. Экспозицияда екінші жан женгі еллары Жеппар аға тарафынан шығарылған Қызыл Қырым газетасының копиялары. Дегерлі весіқа, телеграмма, ве қараманымызға бағышланып язылған китап нұмайыш етіле. Синхрон Зикера Бекерова. Пұты, Зира Бекерова. Китапқа да пек чоқшелер кірмеді. Китапқа кірмеген жебараған шақси мектуплері. О шақси мектуп деп саймам мүмкін дегіл. Анда халқымыздың тағдері, яшларымыздың кележекте япачақ ішлері. Атта білесіз ме, бірінші сыныфқа барған талебенің мектеп оғынды, оның халқ оғынды вазифелері біле язылған. Мен білесім, олар айрыжа-айрыжа бір шейлер олмақ керек.
Сергінің мұсафырлер арасында Джипара Кимовнен берабер ватан оғрында күрешкенлер. Вебо күрешіні ічтен көз еткен Тамила Джипаровада бар еді. Бабам олі бір инсан еді. О, башта бір әр вақыт джиматына еттереді. О, олі бір өз халқыны чөк сірген адам еді. О, джимат дегенде бек... Гурланырды. Бабам шымди сауылсайды, хуванырды. Ухадар халқымыз қайтып келді Қырымға. Ама қалғанғарға мен білсем янарды. Чүнкі олар келіп оламайлар шымди мінді. Майрифчи бірлешмесінің векілері 4-ші мұмтасил мектебі, музыка оқу юрты, Қырым Үндесек педагогика университетінің тәлебелері тедбірге милли чизгі бағышладылар. Халқымызның жесур күрешісі Улу Оджа Джипар Акимовның аятына бағышланған сергіні көрмеге істегенлер Қырым Татар Санаат музейіне тешриф бұйырсынлар. Андрей Сахаровның қатарасына бағышланған тедбір Ахметжидің 42-ші мектебінде олажақ. Тедбір декабрь 14 күні сат 12-де башланажақ. Яйнымыз девам еті. Бүгін Ахметжидның сағылық меркезінде Қырым сағылық қорчала ве илім ве тасил назірліклерін теші бұсылен, талебелерінің сағылығы ве грип хасталығы профилактикасының актуал меселелері бойынша пресс-конференция кечірілді. Бүгін Қырымның мектеплерінде грип хасталығы актив шекілде дарқалғаны себемден айры сыныфлар қапатылды. Ама Джумхурет сесінің бойлы әрекетлері H1N1 вирусынен бағылы дегіл қайдетті сағылық қорчалат назірінің муавины. Эта ситуация не связана с циркуляцией пандемического гриппа и с эпидемией калифорнийского гриппа. Это обычная сезонная заболеваемость гриппа. Қырымда H1N1 вирусы жетвелге алынды, вебір адам вефат еді. Тавследуйте, бұл ақта нетиже информацион программасындан сейрете білерсіңіз. Шынды есе меденет хабарлерім. Туневан Шеллеле телелейхасы елде вамында меденетімізге есесіні қошқан инсанларыны қайдеттім. Адет өзіре Украина музыкалы театрінде өткерілген концерт рық-марық мұхлислерінен толды. Телелейханың генерал продюсері Сиран Манбетов ақиқаттен ақшамларыны ерлайыр байрамына чевіре. Бұ ақшамда бізлерді бұлындық. Шеляле лейхасы 15 жыл девамында истидатлы ижрачылеріні етіштіре. Эр ел бұ телелейха чеші түрлі фестиваль вегір ярышларыны тешкілете. Айны болей мерасимлерді яшларымыз іштірак етіп, юксе ғалибелер қазаналар. Ел девамында сержелеріні Қырым татар эстрадамыздың белі артистлері ос ерларынен вечіқшыларынен қуандыралар. Шеляле 2009 ел нетіжесі программасы бір сыра номинацияларда ғаліплеріні белгіледі. Әвелде Шеляле номинацияында біз тек ержыларыны, яда инструменталистлеріні шығарайдық. Бұсе фересе бұсене біз сәсетшілеріні да, әлемлеріні да шығардық. Чүнке тек бірлікте біз мендениетімізні ве санатымызны көтермеге тұрыштақ, тек о вақыт біздің келеджегіміз ачық олар, гүрделі, чечекленар. Бізді ең гүзел режиссер, ең гүзел актер кебі номинацияларда ғаліплеріні шығармаға істередік. Ғаліп чыққан ансамбль ве ижрачылерінің Бақчысарай район дәулет мемориетінің елбасшысы Илми Умеров ве Қырым мемлекеттік педагогика университетінің ректоры Февзи Якубов қайырлады. Программаның соңында чоқ бекленілген номинацияның ғалібі сечілді. Сене ері Элнара Кучук Севгейчин ерінен давет олынды. Бұ ерінің музыкасы ве сөзлерінің бестекер Зуре Кадыева язды. Чоқ көз яшлар Севгейчин, Севгейчин Бек чоқ сөзлер айдылар Севгейчин бұ дүнияда Токылду Чоқ көз яшлар Севгейчин, Севгейчин Бек чоқ сөзлер айдылар Чун бу дуньяда токылду чок көз яшлар Шеляле телелейхасы декабр 14 күні ұмым Қырым эстраданың ел нетіжелеріні шығары жақтыр. Алиме Алиева, Алим Белиев, Эдем Абляев, хабарлер. Бүгін хабарлер программасы соңына келді. Мен сізлерден сау қылашам. Көрішмек өзіре сау қалыңыз.